Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, эфирде жаңалықтар, студияда Айгүл Әбілқалиева, сурд аудармашы Бақдәулет Қожбанов. Жыр болған жылу жүйесі Аягөз қаласында қазанда қысқа дайын болмай шықты. Әкімдік мердігер мекемені сотқа берді. Батыс Қазақстанда бензин тапшы, өңірде көгілдір отында жетіспейді. Тапшылық себебі Атыраудағы мұнай өңдеу зауытының тоқтап тұруы. Алдағы жексенбі орманшылар күні. Жасыл желек пен орман тоғайды қызғыштай қорған мамандардың әлеуметтік жағдайы қалай. Енді рет-ретмен тоқталайық. Қазақстан, Ресей мен Украина арасындағы қақтығысты бейбіт жолмен шешуді барлық мемлекеттің ақылға қонымды жоспарын қолдайды. Мемлекет басшысы Астана Синг Танк форумының пленарлық отырысында осылай деді. Конструктивті келіссөздер арқылы бейбітшілікке ұмтылу әлсіздіктің белгісі емес, керісінше стратегиялық парасаттылықтың көрінісі деді Қасым Жомарт Тоқаев. Канцлер Шольцпен келіссөз барысында айтқанымдай, Ресейдің әскери тұрғыдан жеңілмейтіні анық. Бұл Ресейдің әскери әлеуеті. Президент Путин жүргізіп отырған саясатты халқының қолдау және тарихтың өзі дәлелдеп отырған факт. Сондықтан біз қақтығысты бейбіт түрде шешу жолдарын қарастыруда. Барлық мемлекеттің, соның ішінде Қытай мен Бразилияның ақылға қонымды жоспарларын қолдаймыз. Басқа жол жоқ. Әйтпесе, соғыс қос тарапты да жойып тынады. Осы форумда Қасым Жомарт Тоқаев орта державалардың маңызына тоқталды. Біз әлемдік аренада жай ғана бақылаушы болғымыз келмейді. Керісінше, анағұрлым теңгерімді, әділ әрі орнықты ғаламдық жүйенің архитекторлары болуға ұмтыламыз деді президент. 22 елдің саясаткерлері мен сарапшылары қатысқан жиыннан әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Әлемде әртүрлі қайшылықтар ұлғайып, қару кезеніп, қабақ жыртысатын қақтығыстар азаймай тұр. Бұл жаһандық қатер. Тіпті бейбітшілік орнатуға беделді ұйымдардың қауқары жетпей жатыр. Сондықтан дау-дамайды шешуде орта державалар дәнекер бола бастаған. Орта державалар тәуелсіз сыртқы саясат ұстанады. Менің ойымша, Қазақстан қос одақтың ортасында, яғни ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы мен Еуразиялық одақта көп векторлы саясат жүргізе алады. Ол үшін үлкен саяси даналық пен ерік қажет. Қазақстан жаһандық сын-қатерлермен күресте сырт қалған емес, халықаралық аренада өз миссиясын мінсіз атқарып келеді. Айталық, еліміз Иранмен ядролық қару мәселесінде мәмілеге келуге, Сирия бойынша келіссөз жүргізуге, сондай-ақ Армения мен Әзербайжан арасындағы кездесуге арнайы алаң ұсынды. Біздің сыртқы саясатымыздың негізгі басымдықтары тәуелсіздік, мультилатерализм, өңірлік тұрақтылық және дипломатия. Сондықтан біз жаһандық ынтымақтастық пен прогрестің қозғаушы күші, әр әлемдегі бірегей әмбебап ұйым саналатын Біріккен ұлттар ұйымының рөлін қолдаймыз. Өз өңірімізде, сондай-ақ одан тысқары жерлерде ұзақ мерзімді бейбітшілік пен даму үрдісін сақтау үшін негізгі серіктестеріміздің бәрімен конструктивті қарым-қатынас жасау маңызды деп санаймыз. Қазақстанның барлық елдермен достық қарым-қатынас орнатудағы әрекетін әлем елдері де жоғары бағалап отыр. Әсіресе ядролық қарусыздану және қоршаған ортаны қорғау бағытындағы шешімдер көпке үлгі. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін көптеген елдер өздерін тәуелсіз жолдарын іздеумен болды. Бұл мәселеде Қазақстан тез шешім қабылдады. Бұл ядроға қарсы бастама да көп қырлы сыртқы саясат та біз Қазақстан мен Үндістан арасындағы достық қарым-қатынасты жоғары бағалаймыз. Соңғы жылдары сарапшылар Біріккен ұлттар ұйымының жұмысын сынға алып жүр. Бұл мәселеге қатысты да президент өз ойын білдірді. Біріккен ұлттар ұйымына келетін болсақ, мен оны нығайту керек деген сенімдемін. Өйткені оның орнын басатын ұйым жоқ. Біріккен ұлттар ұйымында көптеген кемшілік болғанымен бізде басқа балама жоқ. Сондықтан Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының рөлін нығайту бойынша осындай ұстанымдағы барлық елмен ынтымақтаса беруге ниетті. Аймақтық державалар мен орта державалардың үні ең алдымен қауіпсіздік кеңесінде естілуге тиіс. Қауіпсіздік кеңесте реформаға мұқтаж. Өйткені ол өкінішке қарай тығырыққа тірелді. Ал одан шығудың жолын бәріміз бірлесіп табуымыз керек. Сол аты дардай ұйымның қауіпсіздік кеңесінде де орта державалардың мүддесін қорғауды жалғастыра беретінін жеткізді президент. Оның ойынша мемлекеттердің үлкен кішісі болмайды. Оларға жаһанды жақсарту үшін өз үлесін қосуға мүмкіндік беру керек. Асылбек Тойбек, Наурыз Базаров, Жібек жолы.
Сондай-ақ президент 2029 жылға қарай 150 миллиард доллар көлемде қаржы тартуымыз керек деді. Бұл стратегиялық мақсат. Қазірге дейін шетелден 400 миллиард доллар тікелей инвестиция тартылды. Мемлекет басшысы жүргізіліп жатқан реформалар шетелдік инвестицияларға қолайлы жағдай жасау ісінде де маңызды екендігін атап өтті. Біз инвесторлар үшін жедел шешім қабылдаудың және жан-жақты мемлекетті қолдау көрсетудің мәні зор екенін жақсы түсінеміз. Осы мақсатта инвестициялық кеңес құрылды. Оған стратегиялық инвестициялық жобаларға жетекшілік ету құзыреті берілді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министрді қабылдады. Олжас Бектенов 2024 жылдың 3-ші 90-дағы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері туралы баяндады. Осы кезеңде экономиканы әртараптандыру шаралары күшейтілді. Биылғы қаңтар, тамыз айларында сыртқы тауар айналымы 91 миллиард доллардан асты. Ел бюджетіне 15 триллион теңгеге жуық қаражат түскен. Үкімет басшысы заңсыз иеленген активтерді қайтару жөніндегі тапсырмалардың орындалу барысы жайында да айтты. Бүгінде мемлекетке 265 миллиард теңгені құрайтын активтер, соның ішінде ақшалай 177 миллиард теңге қайтарылды. Бұл қаражат әлеуметтік маңызы зор жобаларға жұмсалып жатыр. Президент үкіметтің жұмысын жандандыруға жет екендігін атап өтті. Бұл ретте ел экономикасын әртараптандыру, ірі индустриалдық және инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру шараларын жалғастыруды тапсырды. Құтқарушылар күні қарсаңында президент Астанадағы жаңа өрт сөндіру бөлімінің жұмысымен де танысты. Нысан сапалы әрі тез құрастырылған модульді материалдардан салынған. Депо 96 мыңнан астам тұрғыны бар Алматы ауданында қызмет көрсетеді. Бөлімнің ерекшелігі туралы толығырақ тілшіміз Асылбек Тойбек тарқатады. Мұндай өрт сөндіру бөлімінің Қазақстанда баламасы жоқ. Оның ерекшелігі не бәрі үш айдың ішінде салынған. Бұған дейін мұндай депоны салу үшін 2 жыл қажет болған. Сондай-ақ құрылысына тек қана отандық құрылыс материалдары қолданылған. 1 миллиардқа жетер жетпес қаражат жұмсалыпты. Әзірге бұл пилоттық жоба, егер сәтін салса, барлық өңірлерде де осындай өрт сөндіру бөлімдерін салу жоспарланып отыр. Кезіндегі басқа деполар салынатындар өздерінің проектісімен салынатын, бірақ та енді өмір алда тоқтап жатқан жоқ, жаңа материалдар болып жатып пайдаланып жатыр. Соған сәйкес әрине біз халықтың ақшасында қарауымыз керек, сақтауымыз керек и тез салу керек. Сейлек мырза, біз мына жерде тағы бір ғимаратты көріп тұрмыз. Бұл қандай ғимарат? Назарларыңызда 23-ші өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлеріне арналған жатақхана, екі қабатты құрайды. Жатақхана ішінде екі қабатта жалпылама 11 бөлме орналасқан. Қызметкерлердің тұруына, жалпылама жақсы жағдай жасалған. Қазіргі таңда тұрып жатыр осы ғимаратта, жатақханада. Жатақханада тұрып жатқан өрт сөндірушілердің барлығы бұған дейін пәтер жалдап келген. Құтқарушылардың жұбайлары жұмысқа 20 адам жерде тұру барлық жағынан қолайлы дейді. Өйткені өзгенің өмірі үшін отқа түсуден тайынбайтын жарлары апаттарға жылдам жетеді және үнемі көз алдарында. Телевизор, кондиционер, холодильник қазын барлығы новый. Өзіміздің тек киім кешектерімізді ғана алып келдік. Болды. Жақын болғаннан жұмысқа шақырта бермейді ме? Жоқ, ондай аса көп шақырта бермейді. Смена болады, смена барады, таңертең келеді. Басқалаға басқа өңірлерден көшіп келушілер көп, есесіне әлеуметтік және қауіпсіздік нысандарына қажеттілік артты. Тек Елордада ғана емес, жалпы республикада 121 өрт сөндіру бөлімі тапшы. Президент бұл мәселеге тағы назар аударып, мұндай жаңа модульді өрт сөндіру деполары еліміздің барлық өңіріне қажет екенін айтты. Және өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың әлеуметтік проблемаларын шешу, баспанамен қамту жұмыстары жалғасатынын жеткізді. Мен аты-жөнім Оразбаев Ерке болам. Өртке қарсы қызметінде 18 жылдан астам қызмет істеймін. Солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола облысы, міне бүгінгі күнде Астана гарнизонының деңгейінде қызмет істеп жатырмыз. Осы соңғы жылдары біздің тұрғын үй мәселесі жайлы өте үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оған да ризашылығымыз шексіз. Рахмет сізге. Баспана деген ең маңызды мәселе, мен бәрін түсініп жатырмын. Жақында үлкен топан су болды бізде, үлкен апат, құтқарушылар жақсы жұмыс істеді. Жалпы мемлекет тарапынан жәрдем болады әрқашанда. Бұдан кейін нөмір 23-ші жаңа өрт сөндіру бөліміне спорт жабдықтарын сыйға тартты. Президентке құтқару операцияларына арналған заманауи құралдар көрсетілді. Сонымен қатар биік ғимараттардағы өртті өшіруге пайдаланатын дрондардың жұмысы таныстырылды. Асылбек Тойбек, Нұрәлі Құдайберген, Жібек жолы.
Жалпы құтқарушылар кез келген жағдайдың алдын алып, зардабын жоюға қашанда үлкен күш жұмсайды. Сын қатерлерде басын бәйгеге тігіп, жауапкершілік жүгін арқалаған азаматтардың бірі төтенше жағдайлар департаментінің радиациялық химиялық бөлім бастығы бірінші дәрежелі құтқарушы Жанат Камерденов. Кепкеріміз туралы Зұлқарнай Ермұратұлы кеңірек тарқатсын. Жанат әмбебап жан-жақты құтқарушы. Ол отпен күресіп, өрт сөндіреді. Жол апатына түскендерге де қол ұшын созады. Табиғи апаттармен алысып, зілзаладан зардап шеккендерге де көмектеседі. Тіпті альпинист болып, биік ғимараттардың сыртындағы жұмыстармен дайналысады. Қысқасы, отпен судан тайсалмайтын қайсар жан жаны қалаған жұмысқа осыдан 20 жыл бұрын келген. Жанат Қарағанды облысының тумасы, мамандығы кәсіби құтқарушы. 2004 жылдан бері төтенше жағдайлар департаментіне қызметте. Ширек ғасырға жуық уақытта талай тар жол тайғақ кешуді бастан кешкен. Әсіресе былтыр ақпанда Түркияда болған зілзаладан зардап шеккендерге көмектескен сәті әлі көз алдында. В ходе разведки был обнаружен. Түркиядағы жағдай әлі күнге дейін есімде. Үйінде астындағы адамдарды іздестіру кезінде бетон басып қалған ер адамды құтқардық. Жер сілкінгенде есік жақтауына жасырынған болуы керек. Темір есік қысып қалыпты. Оңай болған жоқ. Құтқару жұмысын қарағандылық әріптестерімізбен бірге атқардық. Құтқарушы жігермен жауапкершілікті талап ететін мамандық. Ал адам өмірі қыл үстінде тұрғанда эмоцияға ерік беруге болмайды. Мен іштегі эмоциямды страйкбол ойын арқылы шығарамын. Страйкбол деген әскери техникалық ойын. Эмоциясы әлсіз адам құтқарушы бола алмайды. Салқынғанды болу керек. Сәл босаңсаң адам өміріне араша түсе алмайсың. Жанат қашанда сақ жүреді. Шұғыл қоңырау келіп түссе көлігі майлаулы, бес қаруы сайлаулы тұрады. Где-то что-то перекусить, работаем с этим инструментом. Кейіпкеріміз отбасында адал жар, үлгілі әке. Екі қыз, екі ұл тәрбиелеп отыр. Жанат жұмысқа кеткенде қорқынышпен отырамыз дейді жұбайы, бірақ шаңырақ көтермей тұрып қызметінің қиындығын ескертіпті. Біз танысқан кезде Жанат маған өзінің жұмысы туралы айтты. Бірақ ол үйден шыққанда үреймен отырамыз. Күнде қауіпті жағдайларды бастан өткереді. Әсіресе Түркиядағы жер сілкінісінен зардап шеккендерге көмектесуге кеткен кезде тілеуін тілеп отырдық. Тағы да жер сілкінсе не болады деген ойлар мазалай берді. Әке көрген оқ жонар. Жанаттың ұлы Әлихан да әке жолын қуып құтқарушы болуды армандайды. Жалпы 1995 жылы елде төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитет құрылды. Ал құтқарушылар күні 2008 жылдан бері ресми түрде аталып келеді. Зұлқарна Ермұратлы, Ілияс Түлкібай, Жібек жолы. Сарандағы барлық үйге жылу берілді. Әлеуметтік нысандар мен өндіріс орындары да қосылды. Аймаққа барған энергетика министрі жедел штаб отырыстарын өткізді. Алмас Адам Сәтқалиев егжей-тегжей талдау жасалғанын айтты. Қазір орталық жылу көзі іске қосылғанға дейін қаланы жергілікті қазандықтар жылытады. Ондағы температура бақылауда. Істен шыққан екі қазандық басқа жылу желілеріне қосылды. Қазандықтарды кеңейту шаралары жалғасады, деді Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев. Ал Аягөз қаласының жылу жүйесіндегі жөндеу жұмыстарын жүргізген мердігер мекемені әкімдік сотқа берді. Компания өзіне жүктелген міндетті дер кезінде аяқтамаған. Айта кетейік, Аягөз қаласына 16 қазан күні жылу беріліп, бір сағаттан кейін өшіп қалған. Соның салдарынан бірнеше көше мен үш мектеп және бір балабақша жылусыз қалған. Мамандардың айтуынша, орталық қазандықтың құбырлары жылыту маусымына дайын болмай шыққан. Аягөзде жылудың жыры жылда қайталанады. Осылай деген тұрғындардың биылғы дайындық барысын көргенде де мазасы кеткен. Себебі қала көшелерінде ашық жатқан құбырларды әлі де көруге болады. Жылда осындай проблема. Бүгін емес алтыным. Жылда үйіміз мұздай, отыра алмаймыз. Үй өте суық, өте суық болғанда суық. Үш бөлмелі үйім бар. Жылда Астанаға балама кетемін. Үй суық болсын. Только ремонтты бастайды сентябрь аяғында. Кеше мысал котельни ішінде подул жарылып қалды. Котельни вообще ремонтқа жасамай, жаз бойы. Мысалы былтыр март айынан бастап өшіріп тастады. Апат орын алған соң қаладағы 7 көпқабатты тұрғын үй мен жеке сектордағы 56 үй сондай-ақ бір балабақша, 3 мектеп жылусыз қалды. Осының салдарынан 2210 оқушы қашықтан оқуға көшті. Дүйсенбіден бастап ауа райы күрт төмендегендіктен мектепте 18 градус температура болғандықтан
балаларымызды ауыртып аламыз ба деп осылай онлайн режимде сабақ оқытып жатырмыз. Білім ошақтары жылу берген соң өз жұмысын жалғастырады, ал аудан әкімі олқылықты жою үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз деді. Болып жатқан жағдай бұл орталықтандырған осы орталық қазандығы бойынша және орталықтандырған қазандықтың жұмыстарына мердігер мекемесі материалдарын кешіктіріп әкелгендіктен жылу 14-ші қазаннан бастап беріле бастады. 14-ші қазаннан бастап жылу берілгеннен кейін авария болған соң аварияның салдарын жаңағы тездетіп шешуге біз барлық күш-жігерімізді салып, соның салдарын қазір шешіп, қазірдің өзінде орталық қазандық халыққа толығымен жылу беріп отыр. Аудан әкімдігі құбырларды ауыстырумен айналысқан мердігер компанияны сотқа берді. Себебі компания тиісті жұмыстарды келісілген мерзімде аяқтамаған. Қазір ақау қалпына келтіріліп, қалаға жылу берілді. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, Абай облысы. Елімізде үй беру тәртібі өзгереді. Бұдан былай кезекте тұрғандарға баспана есепте тұрған күні мен табыс деңгейіне қарай беріледі. Бүгін Сенат тұрғын үй саясатын реформалау туралы заң жобасына түзетулер енгізіп, мәжіліске кері қайтарды. Депутаттар апатты жағдайдағы үйлерге қатысты кейбір нормаларды да қайта қарау керек дейді. Сондай-ақ үйге мұқтаж азаматтардың тізіміне соғыс ардагерлеріне теңестірілген азаматтарды қосу да ұсынып отыр. Жалпы жаңа заң жобасының аясында отбасы банкін ұлттық даму институты ретінде қайта құру көзделген. Осылайша есепке қою мен тұрғын үй бөлу жөніндегі жергілікті атқарушы органдардың міндеттері енді осы ұлттық даму институтына жүктеледі. Бұл үй кезегіне тұру кезіндегі ашықтықты қамтамасыз етіп, жемқорлыққа жол бермеу үшін жасалып отыр. Жергілікті атқарушы орган мен мемлекеттік тұрғын үй қорынан тұрғын үй беріледі деген норма көзделген. Айта кету керек, іс жүзінде бұл бап жұмыс істемейді. Қазір уақытта ипотека ретінде сатып алған үйді иелері өздері сатады. Ескірген құқықтық жүктемесі жоқ нормаларға түгендеу жүргізіп, тұрғын үй қатынастары туралы заңға тиісті өзгерістер енгізу қажет. Жамбыл облысында мемлекет қазынасына негізі жұмсалған 147 миллион теңгеден астам қаражат қайтарылды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мәлімдеді. Жалпы өңірде жыл басынан бері талдау және мониторинг жұмыстары жүргізілген. Қайтарылған ақшаның 119 миллион теңгесі денсаулық, 17 миллионнан астамы спорт, ал 3,8 миллионы әлеуметтік салаға тиесілі. Сондай-ақ субсидиядан 6,4 миллион теңге қазынаға қайтты. Бұл бізде айлы жалақы болуы мүмкін, субсидия және әртүрлі санкция салынған және ақшалардың барлығы осы алдын алу бағытында біз қайтарып жатқан жағдайымыз бар. Денсаулық сақтау саласында еңбекақы төлеу қорындағы жемқорлық тәуекелдері жоғары екендігін ескере отырып, басқарма басшысының бұйрығымен медицина қызметкерлеріне бірыңғай ынталандыру төлемдерінің есептері әдістемесі бекітілді. Бұрын бұндай әдістеме болмаған. Батыс Қазақстан облысында бензин тапшы. Бұл әсіресе Бөкей ордасы, Жәнібек сияқты Шалғай аудандардың тұрғындарына қатты сезілді. Мамандар бұл мәселені Атырау мұнай өңдеу зауытының жоспарлы жөндеу жұмыстарының жабылуымен байланыстырып отыр. Өңірдегі жанармай станцияларының 20%-ында E92 бензині жоқ. Энергетика басқармасы өкілдерінің сөзінше, сақтау қоймаларында 3638 тонна E92, 500 тонна E95 және 10672 тонна дизельді отын бар. Естеріңізге салсақ, өңірде осыған дейін көгілдір отынның тапшылығы болған. Негізгі себебі болып, осы Шалғай аудандарда Мега Ойл Орал деген кәсіпорынның жаны жағармай бекет желілер болғандықтан осы тапшылық содан байқалуда. Енді Орал қаласы бойынша қазіргі уақытта E92 маркалы бензиннің тапшылығы жоқ, барлығы сатылуда. Енді осы Атырау мұнай өңдеу зауытының аяқталу, жөндеу жұмыстарының аяқталу осы айдың соңына белгіленген. Осы зауыт жөндеуден шыққаннан кейін осы мәселе шешіледі деп сенімдеміз. Жетісу облысындағы ауруханалардың бірінде медбике мүгедектер мен зейнеткерлердің атынан несие алған. Жергілікті заңгерлердің айтуынша 6 миллион теңге 8 адамның атына рәсімделген. Әрқайсының банк алдындағы қарызы 500 мың мен 1 миллион теңгенің арасында. Көксу аудандық соты айыпталушыға 3 жыл 6 айға бас бостандығын шектеу жазасын тағайындап, материалдық шығынды өтеуге міндеттеген. Бірақ өндіріп алатындай оның атында ешқандай дүние мүлкі жоқ екендігі белгілі болды. Ал
жәбірленушілер несені өздері төлеп отыр. Енді заңгерлер сотқа апелляциялық шағымның мерзімін қалпына келтіру туралы арыз жазуға болатынын айтады. Елімізде орман алқабы 5%-ға да жетпейді. Соның өзі кейде өртеніп, кейде заңсыз кесіліп жатады. Сөйтіп жүргенде сол 5%-дан да айырылып қаламыз ба деген қорқыныш жоқ емес. Бірақ орман тоғайды күндіз-түні қорғап жүргендер бар. Орманшылар күні қарсаңында әріптесім сала мамандарымен жүздесіп қайтты. Бурабайда Есімтай Құрманқұловтың табаны тимеген жер жоқ шығар. Ол қыстың қақыған суығы мен жаздың аптап ыстығында да орман қауіпсіздігін қадағалайды. 30 жылдан бері кәсіп осы. Ең бірінші міндетіміз бізде орманды қорғау болып есептеледі. Одан кейін молайту, кезекшілік міндетін атқарамыз. Мына негіндері, мысалы қысты күндері күнделікті бізде атқаратын кезекшілік міндеттеріміз бар. Сол топ болып жұмыс істейміз өзіміз инспекторлармен. Есімтай күзететін аймақ қалаға жақын, демалушылар көп келеді, сондықтан орман сақшыларының жұмысы қауырт. Тексеріске өзімен бірге балаларын да алып жүруді әдетке айналдырған. Оларға жануарларға қамқор болуды, ел байлығын қызғыштай қорып табиғатпен тілдесуді үйретеді. Орманшылардың еңбегінің бір несі осы жасыл желекті, мына табиғатымыздың сұлулығы, осы жасыл желектілердің әлі өсіп, бір қалыпты тұруы, осы тазалығы барлығы осы біздің орманшылардың еңбегі. Өйткені бүкісілер таң ата тұра, мысалға, ел ұйықтап жатқанда бүкісілер таң ата ерте тұрып, өзі курортный зона ғой енді біздің, сол жерлердің барлығын, мусорлардың барлығын жинап, әркім тастап кеткен қағаз болсын, бутылка болсын, соның барлығын тазалап, бәрін күн шыққанша өз орнына келтіріп қояды ғой бәрін. Соңғы жылдары мемлекет орман сақшыларына көңіл бөле бастады. Әуелі жалақылары 100% өсіп, кадрлық мәселе шешілді. Енді техникалық база жаңармақ. Алдағы 5 жылда тозығы жеткен тракторлар мен жеңіл көліктер түгел есептен шығады дейді министр. Осылайша орман қорын көбейту көзделген. 52 миллиард ақшаға біз 1900 аржағы 2000 басаяғы техника аламыз. Оның 1900 мыңға таманы ол бағанағы өрт сөндіру мәселе. Ол үлкен мәселелер әлгі көп көлемде су алатын кішілеу. Былтырға дейін табиғат сақшылары 90 мың мен 120 мың теңге арасында жалақы алатын. Биыл ол 300 мың теңгеге жетті. Жалпы қазір елімізде 17 мыңға жуық орманшы бар. Олар жыл бойы тынымсыз еңбек етіп, жасыл желекті сақтап, молайтуға барын салып жүр. Алтынбек Әмит, Нұрболат Өмірбек, Жібек жолы. Қазір елдегі мемлекеттік орман қорының көлемі 30 миллион гектардан асады. Оның 75% облыстық әкімдіктердің қарамағында болса, қалған 25% табиғатты қорғау комитетіне тиесілі. Елде 10 мемлекеттік табиғи қорық пен 14 ұлттық табиғи парк бар. Бүгінде мекемелердегі өрт сөндіру машиналарының 72% тракторлар мен патрульдік көліктердің тең жартысы тозған. Сондықтан алдағы 5 жылда табиғатты қорғау ұйымдары үшін 68 миллиард теңгеге техникалар сатып алынады. Былтыр 1000-нан астам техникамен толыққан. Ертең рухани келісім күні. Осыған орай Астанада ғылыми конференция өтті. Оған белгілі ғалымдар, мәдениет қайраткерлері мен діни бірлестік өкілдері қатысты. Қазақстан қашанда бейбітшілік пен татулықты қолдайды. Осы ұстаныммен жаһанға танылған. Ал қазіргіде геосаяси жағдайдың күрделі кезеңінде мәдениетаралық және дінаралық қақтығыстарды болдырмау күн тәртібіндегі ең өзекті мәселе. Бұл тақырыпты 57 діни бірлестіктің өкілдері талқылады. Бәрінің мүддесі бір – халықты бейбітшілік пен тұрақтылыққа шақыру. Осы шараның аясында бүгін елордамызда бас қаламызда үлкен шаралар болды. Нақтырақ айтатын болсақ, республикалық бас мешітте бүкіл Астана қаласындағы діни бірлестіктердің басшыларымен үлкен сол мешітті танытымы жұмысы болды. Қазіргі уақытта бізге ынтымақ бірлік керек. Мешітке келушілер болсын, немесе әртүрлі құлшылық үйлеріне келушілерге біз сол діни орталықтың қызметкерлері елге ауызбіршілік ынтымақ түсіндіруіміз керек. Рухани келісім күні осыдан 32 жыл бұрын халықаралық конгрессте бекітілген. Содан бері 3700 діни бірлестік құрылып, 3500 мекеме ашылды. Қазір Астананың өзінде 18 конфессия жұмыс істейді.
Дүниежінде саяси діни қақтығыстар өте көп болып жатыр. Еліміздің тұрғындарына деструктивті діни ағымдарын жетегінде кетпес үшін, оның алдын алу үшін ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Жылда осы рухани келісім күніне қарай үлкен осындай іс-шаралар өткізіп, еліміздің тарихымен, оның салт-дәстүрімен түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Рухани келісім күніне орай жалпы саны 100-ден астам іс-шара өтеді. Республиканың әр өңірінде қайырымдылық акцияларын ұйымдастыру да жоспарланған. Жанель Өтеулі, Сәкен Пионер, Жібек жолы. Димаш Құдайберген, шығыс пен батыстың арасы, Астанаға баруға лайықты өте сирек кездесетін дауыс иесі. Италиялық пенсиор басылымда осындай тақырыппен мақала жарық көрді. Авторы Димаштың Астанадағы жеке концертінен алған әсерін баяндайды. Сонымен қатар қазақ әншісін түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерін, барша адамзатты өнерімен баураған, сондай оларды бір арнаға тоғыстырған дәнекер деп баға берген. Бізді әлемнің 80 елінен келген 40 мың адамды Димаштың өнері біріктірді. Концерттегі атмосфераны сөзбен жеткізу мүмкін емес. Бірдей жылдамдықпен соғып жатқан көп жүрекпіз. Димаштың әр концерті бұрынғыларына ұқсамайтын ерекшелігімен есте қалады. Біз өзіміздің тілдеріміздің әр түрлігіне қарамастан Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде тұрғандай сезіндік. Еуропадағы футбол додасында Қазақстан қола жүлде еншілет. Бұл жолы ел абыройын асқақтатқан Черчесов бастаған құрама емес Қазақмыс компаниясының командасы. Толығырақ әріптесім айтып берсін. Түркияда өткен шағын футболдан түрлі компаниялар арасындағы Еуро бәсекеден ел атынан қатысқан Қазақмыстың қызметкерлері жүлделерімен оралды. Бүгін таңата Анталиядан келетін ұшақты күттік. Медаль таққан жігіттер көп күттірмеді. Бірі шахтер, бірі машина жүргізушісі. Бірақ футбол біздің екінші өміріміз дейді олар. Электромонтермін, ішінде батыс кенші, және де фабрика, және де айтек Қазақмыз жігіттері бар. Барлығымыз негізі Сатпаев қаласында бір командада өнер көрсетеміз. Турнирге түрлі елден 28 команда қатысқан. Қазақмыс жігіттері топтық кезеңде Түркия, Румыния, Өзбекстан сынды елдерден келген командаларды жеңіп, плей-офф кезеңіне бірінші орынмен шығыпты. Ал 1-8 финалда словакиялықтардан басым түскен. Кейін Молдаваның Майб командасын пенальти сериясымен жеңіп, жартылай финалға шығады. Ал тартысты бәсекеде осы турнирде чемпион атанған Әзербайжан командасына жол беріпті. Ойын өте жақсы болды, өте күшті деңгейде болды. Мен осында жарысқа бірінші рет шығуым бүкіл жақтан қолдау болды, поддержка болды, өте күшті әсерде болды. Еуро Бизнес Кап бұл корпоративтік командалар арасында жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін футбол жарысы. Турнир жеңімпаздары 2,5 мың еуро көлемінде сыйақы алады. Қазақмыс командасы келер жылы бұдан да жоғары нәтижеге қол жеткізгісі келетіндерін айтты. Мұхтар Өміртай, Жібек жолы. Құрметті көрермен, жаңа уақыт осымен тәмәм. Әрі қарай кезек орыс тіліндегі жаңалықтарда студияда әріптесім Айгүл Мүке, Айгүл ханым, қайырлы кеш.